Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тауымбаева. Көптеген елдерде әлеуметтік кәсіп орындар мемлекеттік органдармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейді. Бүгінде әлеуметтік жауапкершілігі жоғары кәсіпкерлер мен кәсіп орындар коммерциялық емес мекемелердің, түрлі қорлардың, үкімет пен жеке тұлғалардың қолдауына ие. Әлеуметтік жауапкершілік дегеніміз не? Бизнесмендердің бұл бағыттағы позициялары қандай? Еуропадан не үйренеміз? Бүгінгі бағдарламада толығырақ. Қазақстан мен Нидерланды бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бағыты бойынша екі жақты серіктестікті дамыту турасындағы келісімдер жүргізуде. Айта кету керек, бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бойынша өткен жылы елімізде арнайы тұжырымдама қабылданған. Құжат орта және шағын бизнес өкілдерінің пікірін ескеріп әзірленген болатын. Есть принципы ОЭСР. Экономикалық серіктестік және даму ұйымының принциптері бар. Тұжырымдаманы соның талаптарына сай етуде бізге Нидерландының Қазақстандағы өкілдігі өте жақсы қол ұшын берді. Себебі бұл елде бизнестің жауапкершілігі өте жоғары. Олардың бизнеске қоятын талаптары күшті, арнайы жоспарлары да бар. Бізде өткен жылы тұжырымдамамызды жасадық. Үш жақты комиссияның талқылауында болды. Үкімет, кәсіподақ пен ұлттық кәсіпкерлер палатасы құжатты жан-жақты қарастырды. Аталған тұжырымдаманы нақты іс жүзінде жүзеге асыру үшін ұлттық іс-әрекеттер жоспары қабылданған. Ол жерде отандық бизнеске оның әлеуметтік жауапкершілігі турасында нақты ұсыныстар тасталады. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары Нұржан Әлтаевтың пікірінше, голландтық үлгіден біраз дүниені алуға болады. Нидерландта кәсіпкерлерді ынталандыратын біраз шаралар бар екен. Мемлекеттік сатып алулар, ұлттық компаниялардың сатып алулары. Яғни олар қандай да бір компаниядан бір нәрсе сатып аларда, ол кәсіпорынның әлеуметтік жауапкершілігі қаншалықты жоғары дегенге мән береді. Өздерінің қызметкерлеріне жалақыны уақытында бере ме? Өндіріс барысы қызметкерлердің денсаулығына қаншалықты әсер етеді? Компания жұмысы қоршаған ортаға қалай әсер етеді? Олар соның барлығына аса мән береді. Бізде осындай тәжірибені енгізуді ойлап отырмыз. Бизнестің ұжымдық әлеуметтік жауапкершілігі түсінігі Еуропада 60-70 жылдар қалыптасқан. Кәсіпкер тек кірісі мен шығысын есептеп салық төлеумен шектелмеуі керек. Сонымен қатар әлеуметтің әлсіз тобының құқығын қорғап, қоршаған ортаға да аса үлкен қамқорлық танытуы керек. Ұжымдық әлеуметтік жауапкершілік компаниямыздың тек ішкі саясаты емес, сондай-ақ сыртқы факторларын да ескеру керек. Мәселен, сіз киім-кешек шығаратын компанияның басшысыз делік. Сізге қажетті шикізат шығаратын, оны сатумен айналысатын кәсіпорындарда барлық өндірістік талаптар мен адам құқығының сақталуын қадағалауыңыз керек. Бұл маңызды. Бұл принциптер тек халықаралық қана емес, сондай-ақ жергілікті кәсіпорындарда да сақталғаны маңызды. Себебі жергілікті компанияларда адам құқығы мен әлеуметтік жауапкершілікке көңіл бөлінбесе, онда трансұлттық компаниялар ондайлармен жұмыс істеуден бас тартады. Әрі мекемелер үшін бұл үлкен тәуекел, себебі оларды жауапкершілікке тартуы мүмкін. Business for Social Responsibility бірлестігі ұжымдық қоғамдық инвестициялар терминін пайдаланады. Бұл түсінік біз қозғаған бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі тақырыбы аясына кіреді. Мәселен, еуропалық компания басқа бір кәсіпорынның жобасын ұнатып, алайда оның адам құқығын бұзып, әлсіз әлеуметтік позициясын байқайтын болса, онда мұндай жобаға инвестиция салмайды. Осылайша тіпті қоғамдық резонанс та тудырады екен. Бизнес пен адам құқығы туралы сөз болғанда, компания өз жұмысын іске асырарда өз елінде ғана емес, басқа елдің нарығына шыққанда да сол принциптерді ұстануы керек. Басқа елдегі жобаға инвестиция салмас бұрын ең алдымен ұзақ сараптама жүргізеді. Бұған дейін еңбек нормалары, қоршаған ортаны қорғау ережелері сақталды ма, жоқ па, соны ескереді. Егер бәрі дұрыс болса, инвестиция салынады. Қазір Еуропаның барлық елінде инвесторлар қандай бір кәсіпорынға қаржы салмас бұрын осы аспектілерді ескеретіні сөзсіз. Нидерландта қандай да бір компания еңбек нормасын немесе қоршаған ортаны ластады деген сыбыс шықса, онда арнайы ведомстволар сол кәсіпорынның өндіріс барысын жақсылап тексереді. Тиісінше инвестор қандай да бір ақша саларда осыны ескереді деген сөз. Америкадағы әлеуметтік кәсіпорындар ұғымы Еуропа мен Азиядағыдан өзгеше. Ол жерде әлеуметтік бағытта жұмыс істейтін кәсіпорындар тобы шоғырланған. Бүгінде ақшта салық базасына 654 мың қайырымдылық қоры, 140 мың әлеуметтік ұйымдар мен кәсіпорындар тіркелген. Әлеуметтік кәсіпорындар мен жауапкершілігі жоғары кәсіпкерлер саны елімізде де міндетті түрде артуы тиіс. Мемлекеттің жағымды бизнес ортаны қалыптастырудағы бір міндеті де осы. Бүгінге осы, бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше аман, сау болыңыздар.